Баршаңызға қайырлы күн. Сіздерге пирог банофи пайдың жасалу жолын көрсетемін. Жасалуы өте оңай әрі дәмді болып шығады. Алдымен ұнымызды міндетті түрде електен өткізіп аламыз. Тоңазытқыштан шыққан сары майымызды осылайынан теркадан өткіземіз және де қолымызбен тағы да ұнтатып жібереміз. Міндетті түрде осылайынан ұнға аунатып отырып өткізіңіздер. Енді үстіне қант ұнтағын және де шымшым тұзымызды қосамыз. 2 жұмыртқаның сарысын қосып, қолымызбен қамыр жасаймыз. Яғни барлығы біріккенше қолымызбен дұрыстап тұрып араластырамыз. Міне дәл осылайынан бірігеді, ешқандай ештеңе қоспайсыздар. Енді осылайынан пакетке салып, тоңазытқышқа жарты сағатқа салып аласыз. Менде 28 сантиметрлік форма. Қазір осы тестімізді жан-жағының барлығына жеткізіп, бір тегіс етіп жаямыз. Енді вилканың көмегімен осылайынан тесіп шығамыз да пешке саламыз. 180 градуста 20 минутқа пісіп шығады. Енді міне банандарымды, сгущенка барлығын дайындап қойдым. Және де креміне сливки мен қант ұнтағын араластырып миксерлеп жатырмыз. Пештен алдым. Енді қазір суытамыз. Астына осылайынан дәл мен видеода қалай жасап жатырмын, сіздер де дәл солай жасауға тырысыңыздар. Міне толық суығаннан кейін сгущенкамызды жағып алдық және де банандарымызды орналастырып қоямыз. Енді кондитерлік пакетімізді алып насадкаға қондырамыз. Менде вупи пайдың насадкасы, сіздер қалаған насадкамен жасай берулеріңізге болады. Міне осындай узор шықтым. Какаода мен испанский какаоны қолдандым. Сол какаоны қолдануға кеңес беремін, өте керемет. Осымен пирогымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер, өте тез жасалады. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, каналға тіркеліп кеттіңіздер. Алдағы уақытта тағы да жақсы рецепттер салатын боламын.